Шымкентте бұрын соңды болмаған көрме ашылды. Әлемнің бұғанды еңгі дәуірін суреттейтін көрсетілімді тиранозавр, трицерапс пен ұзын диплодок та бар. Көрме үшінші мегаполиске Санкт-Петербургтан келген. Шымкентке келген мұз дәуіріндегі жануарлардың жалпы саны 10. Көрерменге ұсынылған аңдар кейпі жасанды болғанмен тіріден айнымайды. Тіпті алған демі де жасаған қимылы да шынайы көрінеді. Детям это очень интересно здесь. Мұнда динозаврлар әртүрлі алтирекс, және тиранозавр, диплодокус, және басқалары мұз дәуірінде болған. Осылар жайында ақпараттарды әр динозаврдың қасында оқуға болады. Оны ата-аналардың да балалардың да оқуына мүмкіндік бар. Таңға жайып әлем кішкентайларды ғана емес, ересектерді де тәнті етпей қоймайды. Келушілердің көбісі таңдай қағып кетуде. Для детей хорошую сделали. Көрмені тамашалап шыққан кішкентайлар алған әсерін қағазға бейнелей алады. Ол үшін көрме алдында түрлі түсті қаламдар мен сурет дәптері қойылған. Айта кетейік, қонақтар қаламызда 7 ақпанға дейін болады. Келушілерге есік күн сайын таңғы сағат 10-нан кешкі 6-ға дейін ашық.